Сәлеметсіңдер ме балалар? 55-ші сабақ 3-тан босанға бөлу алгоритмі тақырыбын одан ары жалғастырамыз. Бірінші тапсырма. 2018 жылы ЮНЕСКО-ның бүкіл әлемдік мұрасының тізіміне 1092 нысан кірді. Олардың 845-і мәдени, 209-ы табиғи, қалғандары аралас нысандар. 193 ел ЮНЕСКО-ның әлемдік мәдени және табиғи мұраларды қорғау конвенциясының мүшесі. Тізімде қанша аралас нысан бар дейді? Яғни барлығы 1092, 845 мәдени, 209 табиғи, қалғандар аралас. Яғни біз екеуін қосып, барлық 1092-ден алып тастаймыз. Өрнегіміз болады 1092 азайту 845 қосу 209. Так, 1092 жазып қояйық, азайту енді қосайық. 200-ге 800 мың болады, 45-ге 9, 54 болады, сонда 1054. 1092-де 1054 алсақ 38. Жауабы 38 аралас нысан бар екен. Нысан бар. Келесі, ары қарай 3-тан болсаңды бөлу амалы қалай орындалатынын қара дейді мына сендерге. Үлкен мысалдар келтірілген, түсіндірілген, соны мен есеп барысында түсіндіремін. Екінші есепте есептеп дұрыстығын тексерді, бірнеше амал берілген. Осы жерде мысалы қараңыздар, 12 бөлу беріп сендерге, соның 8-ін орындап қойдым, сезіміз даже 10-ын орындап қойдым. Көріп отырсыңдар ма? Енді өздеріңізбен салыстырып алыңдар. Бірінші бөлдім, содан көбейттім. Бөлдім, көбейттім. 10 есепті салыстырып алсаңдар, 11 мен 12-ні бірге шығарайық. Келістіңдер ма балалар? Келістік па? Давайте осыны өздеріңізбен салыстырып алыңдар. Қазір мен 11 мен 12-ні жазамын. Міне екінші есептің 12, 11-ші есептеп жазып қойдым. 11-ші 12-ші есепті кеттік бөлейе бірге. 12152-ні 124-ке бөлу үшін балалар. Бірінші толымсыз бөлінгіштен тұтаймыз. 1, 12, даже 121, 124-ке бөлінбейді. Яғни 1215-тен қайырамыз. Ең үлкен сан, мына жерде бөлінетін ол 1215 болып тұр 124-ке. Қайырдық, толымсыз бөлінгіш таптық. Енді қаншадан беретінін табу үшін мына 12-ні бірге бөлеміз. Бастайын солай, мына 2 санды аламыз. Біреуіне бірінші бөлікке бөліп көреміз. Қаншадан берсек болады? Енді 11-ден 12-ден деген бермейміз, ол 2 таңбалы саннан. Яғни ең үлкен 12-ні бөлуге бөлсек 12 шыға ма, 12-ге жақын ең үлкен 1 таңбалы сан бізге 9-9-дан береміз. Бұл жерде 4-м 36 3 ойда, 18 21 2 ойда, 9 ойдағы 2 мен 11. Азайтуды орындаймыз. 15-тен 6-ны аламыз. 9 1-ді кетіп қалды, 0-ден 1 алмайды, 2-нің 1-ін аламыз. 10 болды. 10-нан 1-ді алсақ 9. Мына жерде 0 шығады, 2-ні түсіреміз. Енді 2-мен аяқталатын 4-тің кестесінде қандай сан бар? 3 бар, 3 жерде 4-тің 12 дейтін болсақ, мына жерде 3 пен 1 жердегі 3 болып қалады да, ол 9-ға алысып кетеді. Значит, басқа дейміз 22 деген жоқ, табысында 32 бар, ол 4 жердегі 8-ді, значит, 8-ден беріп көрейік. 4-тің 32 3 ойда, 2 жерде 8 16 ойдағымен 19 1 ойда, 7 1 8 ойдағы 1 мен 9. 4-92-ден 92-ден аламыз, 0 шағат жауап 98. Енді тек 724-ті 98-ге көбейтейік. 4-тің 32 3 ойда, 2 жерде 8 16 ойдағымен 19 1 ойда, 8 ойдағымен 9. 9 жердегі 4-тің 36 3 ойда, 2 жердегі 9 18, 21, 2 ойда, 9 ойдағымен 11. Енді қосамыз. 2, 15 бір ойда, 10, 11 бір ойда, 12 бір ойда. Так, 2 болады ойдағымен, ойда 1 бар, енді 1 түседі. Онда 12-нің 152 міне өзі шықты. Келесі 13533-ті бөлеміз 347-ге. Қарайық, 13, 135 жетпет, значит 4 таңбалы сан 1353-тен қайырамыз. Енді нешеден береміз? 13-ті 3-ке бөлеміз. Ар жағындағы сандар қарамайық қой, осы 13-ті 3-ке бөлейік. 4-тен берсек болады, 4 жердегі үшін 12. Бірақ та 4 жердегі 4-ті мына жерде 16 болады, сонда басып кетуі мүмкін, сондықтан 3-тен беріп көрейік. Егер 3-міз жетпей қалса, онда 4-тен бере береміз. 3 жердегі 7-м 27, 2 ойда, 21, 2 ойда, 7-тің 12 ойдағымен 14 бір ойда,
Шектегішім 9, ойдағы мен 10. Енді азайтуды орындайық. 3-тен 1-ді аламыз 2, 1, 3. 312, яғни бұл біз қалдық деп санайтын болса, егер де қалдық болса, ол 347-тен кіші сан болу керек, дұрыс. Енді 3-ті түсіреміз. Нешеден береміз? 31-ді 3-ке бөлеміз енді. 31-ті 3-ке бөлсек, 10 болады, бүтіні 10 болады. Енді біз 10 деп 2 таңбалы саннан бермейміз, сондықтан, және оның қосып жартық сандар бар, ең үлкен 1 таңбалы сан 9-дан береміз. 977-тен 63, 6 ойда. 4736 ойдағы мен 42, 4 ойда. 3-9-ым 27, ойдағы 4-ті қысақ 31. 3123-тен 3123-тен қысақ 39 шықты. Енді бұны тексеру керек біз дұрыс бұрыстығын. 347-ні көбейтеміз 39-ға. 9-7-7-м 63, 6 ойда. 36, 42, 4 ойда. 27 ойдағы мен 31. 7-7-м 21, 2 ойда. 12 ойдағы мен 14, 1 ойда. 9 ойдағы мен 10. 3, 3, 5, 3, 1, 1 мін. Ой, 13.530 шықты. Дұрыс екене. Осымен екінші есеп аяқталды. Үшінші есеп теңдеулерді шеш. Т бөлінген 524 тең болады 3570 бөлу 70. Белгісіз компонент Д-ны табамыз. Осыны ары қарай жалғастыра беремін. 524 тең. Енді бөлемін. 0 мен 0 қысқарады. 35-тен қайырамын. 5-тен беремін. Сосын 7 түседі, 1-ден беремін. 51-ге тең екен. Енді Д-ны табу үшін, яғни бөлінгішті табу үшін, бөлінгіштің мәніне көбейтемін бөлгішті. 51-ге көбейтемін 524-ті. Сол кезде 26724 шығады. Тексеремін. Д-ның орнына 26724-ті барып қоямын. 26724 бөлу 524. Ол тең 3570-ті 70-ге бөлгенге. Бөлген кезде балалар 51 шығатында бөлінді де. Тең алынадан бағаны есептедік 51. Яғни тең дегеніміз дұрыс екен. Келесі тура сола x бөлу 258 тең деп жалғастырып шығара берейін. Азайтып үшін бөлінденің мәніне көбейтемін бөлгішті. Сол кезде x тең 199176 шығады. Орнына қойып тексеремін. 199176-ны бөлемін 258-ге. Тең болады. 98756-тан азайтамын 97984-ті. Бөлген кезде 772 шығады. Тең мына азайтудан бағаны орындады, ол 772. Мәш тең дегеніміз дұрыс екен. Төртінші есеп есептерді шығар, осыған ұқсас есептер құрастыр. А. Егер тік төрт бұрыш пішінді үстелдің ауданы 126 дециметр квадрат, ал ұзындығы 14 дециметр болса, ені қанша болады дейді. Кеттік жазайық. С тең, яғни ауданы 126 дециметр квадрат, ұзындығы тең 14, Б енін қанша дециметрген табамыз. Жалпы қолданатын формуламыз С тең А көбейту Б. Ұзындығы мен ені көбейтсек, ауданы шығады. Бізде аудан белгілі, ұзындық белгілі. Енді Б-ны табамыз. Бұны табу үшін, яғни екінші көбейткіш қой, көбейтіндінің мәнін бөлеміз екінші белгілі көбейткішке, сонда S бөлу A. Орындарына қоямыз мәндерін, бізде S 126 дециметр квадрат, A деген 14 дециметр. Бөлген кезде 9 дециметр шығады, яғни ені тең 9 дециметрге. Жауап үстелдің ені 9 дециметр. Енді осы үстелдің периметрін есептейді. Екі қабырғасы белгілі, периметрін табу оңай. Периметр дегеніміз барлық қабырғаларының қосындысы. A тең бұл жерде 14 дециметр. Бұны жаңа ғана таптық, ол 9 дециметр. Периметрді біз бұмен белгілейміз. Ол қанша дециметр екенін табу керекпіз. Шешуі. Естейміз, периметр қандай формуланы талап? 2-е көбейтеміз. 2 қабырғаның қосындысына. Немесе 2а қосу 2б десек те болады. Әйтеуір 4 қабырғаны қосу керекпіз барлығын. Енді қараңыздар, орындарына қояйық. 2 көбейту а деген бізде 14, б деген 9. Тең 2 көбейту қосындысы 23 болады. 2 23-ті көбейтсе 46. Жауабы 46 дециметрге. Жауап болады. Периметр тең 46 дециметр. Енді осыған ұқсаған есептер құрастырыңдар дейді. 4-ші есеп оны б деп алайық өзімізше. Мысалы, ұзындығы белгілі болсын тік төрт бұрыштың. Бір қандай да бір тік төрт бұрыш берілген, оның ұзындығын 8 деп алайық. Және периметр берілген 28 деп алайық. Бізге табу керек б қабырғасын.
және ауданын. Немесе ауданын ғана табу деп жазсақ болады, ол кезде біз ауданын табу үшін өзіміз бұны да табу керек боламыз. Шешуі периметрдің формуласын жазып қояйық. Жаңағы 2 көбейту а қосу б. Бізде а белгілі, периметр белгілі, бұны табу керек. Орындарына қояйық. П деген бізде 28 тең 2 көбейту а деген так 8 қосу б. Мына 2 көбейтіп теңдіктің арасына бөліп өткіземіз. Сонда 28 2-ге бөлеміз, ол тең 14-ке. Тең 8 қосу б қалады. Осы жерден бұны табу үшін 14-тен 8 алып тастаймыз. Сол кезде болады 6-ы б тең 6-ға. Мынаның мәндерін жазып қойсақ, сантиметр сұрайды. Сантиметр ауданы сантиметр квадрат болады. Сонда енді бізде 6 сантиметр шықты. Енді ауданы таба берсек болады. Ол бізде ұзындығы мен енінің көбейтісіне тең. Ұзындығы 8, ені 6 сантиметр. Көбейтісі 48 болады. Сонда 48 сантиметр квадрат. Жауабын жазамыз. Б тең 6 сантиметр. Ес тең 48 сантиметр квадрат. Енді өздерің басқаша да есептер құрастырсаңдар болады. Бесінші есеп, аспан астындағы ашық музейге келушілер саны 3 күнде 11875 болды. Бейсенбі күні келушілер саны сенбі күні келгендерге қарағанда 3 есе кем болды. Ал жұма күні 3875 адам келді. Осы 3 күннің әр күнінде келушілердің санын қанша дейді? Яғни жұма белгілі, бейсенбі мен сенбіні табамыз. Бейсенбіні x деп алсақ, бейсенбі 3 есе кем деп тұр ғой. Сенбі сонда 3 есе артық болады. 3x болады деген сөз. Енді 3 күндегіні қосып 11875-ге теңестіреміз. Сол кезде бізде теңдеу шығады. X қосу бірінші күні, так, екінші күні 3875. Үшінші күні 3x адам келіпті. Барлығы 11875 адам. X-қа 3x қоссақ 4x болады. Тең 11875. 75 адамнан азайтамыз 3875 адамды. 4x тең 8000 болады, 11000-нан 3000-ді аламыз. Сонда 8000. X тең 8000-ді бөлеміз 4-ке. X тең 2000. Бұл бізде бейсенбі күні келген адамдар. Біз X деп бейсенбі күнді белгіледік қой. Ал сенбі күнді табу үшін оны 3-ке көбейтеміз. 3 көбейту 2000. Тең болады 6000. Бұл бізде сенбі күні. Яғни жауап болады бейсенбі. 2000 адам. Сенбі. Одан 3 есе көп 6000 адам келді. Осымен 5-ші есеп аяқталды. 6-шы есеп. Өрнектер құрып олардың мәнін тап дейді. А. Азайғыш 208500. Азайтқыш 44455 пен 523 сандарының бөлінісі түрінде өрнектелген дейді. Осындай өрнек. Енді есептейміз. Бірінші амал бөлу орындалады. Екінші амал азайту. Бөлген кезде 85 шықты. Енді 208500-ден азайтамыз 85-ті. Сол кезде 208415 шықты. Екінші А есеп. 20638 бен 80294 сандарының қосындысына 11983 пен 521 сандарының бөлінісін қос дейді. Бірінші амал бірінші жақша, екінші амал екінші жақша, үшінші амал қосамыз. Не баған түрінде орындалған түрі. Сонда 200955 шықты. Жетінші есеп. А. Есептер шығар дейді. Мектеп асханасына күріш әкелінді. 6 күн бойы күніне 4 кг 500 граммнан күріш жұмсалды. Егер асханада 32 кг күріш қалған болса, асханаға қанша кг күріш әкелінген? Яғни алғашқыда қанша әкелген соны табу керекпіз. Жұмсалды 4 кг 500 граммнан 6 күн бойы, қалды 32 кг. Енді осы екеуін бірге қоссақ, біз қанша күріш әкелгенін табамыз. Шешуі 4 кг 500 граммды көбейтеміз 6 күнге. Яғни килограммды граммға айналдырсақ, 4 килограммыз 4000 грамм болады, және 500 грамм бар, сол кезде 4500 грамм. Оны көбейтеміз 6-ға 27000 грамм шығады. 27000 грамды 10-ға бөліп, қайтадан килограммға айналдырып аламыз. 27 килограмм жұмсалған. Қалған 32, екеуін қосса 59 килограмм шығады. Яғни жауабы асханаға 59 килограмм күріш әкелінген.
жетінші септің әсі асханада орам жапырақ салынған 85 бәліш пісірілді. Бұл күріш салынған бәлішке қарағанда 2 есе аз. Орам жапырақ салынған бәлішке қарағанда күріш салынған бәліштің нешеуі артық пісірілді? Жазайық, орам жапырақ пен 85 бәліш бұл 2 есе кем күріш пен бәлішке қарағанда. Күріш пен белгісіз, енді осы екеуі, яғни күріш артық болып тұр, күріш нешеуі артық, соны табамыз. Не істейміз? Бірінші, 85-ті 2-ге көбейтеміз, яғни орам жапыраққа 2-ні көбейтсек, күріш пен қанша бәліш дайындалғаны шығады. Сонда 170 екен күріш пен. Енді қаншаға артық, соны білу үшін күріш пен жасалған бәліштен азайтамыз орам жапырақ пен жасалған бәлішті. Сол кезде 85 шығады. Яғни 85 бәлішке артық екен. Жауабы, орам жапырақ салынған бәліштен, күріш салынған бәліштен 85-і артық пісірілді. Жетінші септің басы 17 қалта ұнның массасы 34 кг, ал 25 қалта күріштің массасы 75 кг. Күріш салынған қалта ұн салынған қалтадан қанша килограмм ауыр? Міне жазып қойды, 17 қалта ұн ол 34 кг, 25 қалта күріш 75 кг. Сонда күріш ұннан неше килограммға ауыр, соны табамыз. Бірінші, бір қалтада неше ұн бар екенін тауып алайық. Ол үшін 34 килограммды 17 қалтаға бөлеміз. Сол кезде 2 килограмм. Бір қалта ұн 2 килограмм. Сол сияқты күрішті табамыз. Бір қалта күріш 3 килограмм. 3 килограммнан 2 килограммнан 2 килограмм алсақ 1 килограмм қалады. Яғни 1 килограммға ауыр екен. Жауабын жазамыз. Күріш салынған қалта ұн салынған қалтадан 1 килограммға ауыр. 8-ші тапсырма. Ойлан және жауап бер дейді. 4 бұрышты, міне мынандай 4 бұрыш. Олардың бұрыштары тік емес ешқайсысы, олар тікке ұқсайды, бірақ бұл да тікке жатпайды, сәл дұғалды, 92-93 градусқа тең шығар енді. Бірінші тік бұрышы бар, 2-3 бұрышқа бөлуге бола ма дейді. Бір түзу сызықпен, енді қарайық, бір түзу сызықты алайық, не былай бөлсек, бөлдік деген, тік бұрышы бар, 2-3 бұрышқа бөлуге бола ма? Не мына жақта бұрыш тік емес, мына жақта да тік емес, яғни болмайды. Ал тік бұрышы жоқ, 2-3 бұрышқа бөлуге бола ма дейді? Әрине, мына екеуде тік бұрышы емес, тік бұрышы жоқ, 2-3 бұрыш болады. Сонымен бірінші сұрағына жоқ деп жауап береміз, екінші сұрағына иә деп жауап береміз. Түсінікті ме балалар? 90 градус деген ол, ой, тік бұрыш деген ол 90 градус қой, тіп-тік, не осындай болады. Осылай тұру керек, тіп-тік. Ол ондай бұрыш мына жерден көріп тұрған жоқпын. 9-ші есеп теңдеулерді шеш, 2 теңдеу берілген. Біреуінен шығарып қойдым. Баған түрінде бірінші бөлдік. Одан кейін көбейттік. Сол кезде 51480 шықты x-тің мәні. Орнына қойып x-ін тексеріп көріп едік. Дұрыс шықты теңдеу. Енді екіншісін бірге шығарайық. y-4760 көбейту 568 дейін 81024. Бұл бізде белгісіз y-ті табамыз. Белгісіз мүшесі. Енді қараңыздар, 2 көбейткіш, мынау 1 көбейткішті береді, мынау 2-ші көбейткішті береді. Бұл күрделі теңдеуді жай теңдеуге айналдыру үшін 568-ді теңдіктің оң жағына бөлу қып өткіземіз. Мына жақшаның ішінде көрінеп қалады. y-4760 тең болады. 81224-ті бөлеміз 568-ге. y-4760 тең, енді бөлейік баған түрінде. 81224 бөлеміз 568. Бүгінгі өткен тақырыбымыз 812 үлкен 568-іне, сондықтан 812-ден қайырамыз. Бірден береміз. 568 шығады. Азайтамыз. 12-ден 8 алсақ 4, бірден 0-ге 0-ден 6 ғой. 10-дан 6 аламыз 4, 8-ден 1-ге 7-ден 5 аламыз 2. Енді 244 шықты, оның жанына 2-ні түсіреміз. 2442. Енді 24-ті 5-ге бөлейік. 5 жердегі қаншам 20-ға жақында? 4-ме? 4-тен береміз. 4 жердегі 8-м 32, 3 ойда. 4 жердегі 6-м 24, ойда 3-пен 27, 2 ойда. 20, 20, ойдағымен 22 қалды. Онда не қалды? 2 қалды. 14-ден 7 аламыз 7, 3 қалды. 3-тен 2 аламыз 1. 172 шықты. Енді 172, 4 түсіреміз. 1724 шықты. Енді қаншадан примерно 5-ті 3-ке көбейтсек, 3-ден жарым ба? Значит, 3-тен береміз. 3-дегі 8-м 24, 2 ойда. 3-дегі 6-м 18 ойдағы мен 20. 3-дегі 2-дегі 2-дегі 0-дегі 2-дегі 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 2-д
мысалы 20 07 екі ойда, шердегі 5 15 ойдағымен 17. Енді азайтсақ болады, 0 қалды. Мына 143 шықты. 143. Енді y табу үшін істейміз, азайғышты табу үшін азайтқышты азайғыштың мәніне қосамыз. Азайтының мәніне. Яғни 143 қосу 4760. Y тең. Ауызша қоссақ болатын сияқты, да 4800, одайын 903. 4903 шығады екен. Енді тексерейік. Y-тің орнына 4903-ті қоямыз. Азайтамыз 4760-ті. Көбейтеміз 568-ге. Тең болады 81224. 4900-ден 4760-ті азайтсақ, 140 шығады, және ғана шығардық. 143-ті көбейтеміз 568-ге. Тең. Так. 143, 568, 24, 2 ойда, 32, 34, 3 ойда, 8 ойдамен 11, 6-ға көбейтеміз, 18, 1 ойда, 24, 25, 2 ойда, 6, 2 мен 8 болады. Енді 5-ке көбейтеміз, 15, 1 ойда, 20, 21, 2 ойда, 5 ойдағы 2 мен 7. Енді барлығын қосамыз. 4, 12, 1 ойда, 11, 12, 1 ойда, 10, 11, 1 ойда, 7, 8. 81224 шықты. 80. Мына жақта да, оң жағда 81224 шықты. Яғни, біздің теңдеміз дұрыс шықты. Тең, 81224 себебі, екі жақ, теңдеудің екі жағы да теңесті. Осымен 9-ші есеп аяқталды. Жалпы 55-ші сабақ аяқталды, балалар. Осымен сау болыңдар.